Ұнатсақ та, неге ашық айтпаймыз? Тағдырды қоспады деп айыптаймыз. Қызғанып, сағынсақ та біз оны, сонда да намыстанып қайтпаймыз. Қаласақ та, қасыңа іздеп бармаймыз. Сағындың ба десе, жоқ деп алдаймыз. Ең болмаса телефон да шалмаймыз. Қырсықпыз ба, айтшы, өзі қандаймыз? Біз тіпті жыласа да шошынбаймыз, сезімдер қаласа да қосылмаймыз. Сосын барып тағдырға өкпелейміз. Міне, біз шын мәнінде осындаймыз. Бауыр басып бірімізге біріміз, жарасады дініміз бен тіліміз. Сұраса да кешірімді кешірмей, өкінішпен өтер неге түніміз? Қырсығып, намыстанып жүруден пайда бар ма, айтшы соның бірінен? Бәрін қойып, атты барып құшақта, ғашық болсаң сүйгеніңе шынымен.